оралшы маған. Қайғы басқан жүзінен, білесің мұңын сөзінен. Көзінен ағып жас тамшы, өмірден қалай түңілген. Тайқұлындай тебіскен, бұғыншақ ойнап желіскен. Бір күлшені бөліп жеп, шүңкіл кеңескен. Айдарлы төбе мекені, жайылған қырда бүкені. Сақау қолын кісінеп, ақ самал бетті өпкені. Егіз қозы секілдеп, кекілдері желкілдеп, бірін бірі сөкпейтін, сөз таласып керкілдеп. Бірі қыз, бірі ұл болған, татулықтары жыр болған. Бір сыныпта оқитын, жоқ болса бірі жоқтайтын. Осылай жылдар өтеді, өнеберге бірге түседі. Ел танымай ол екеуін егіздер деп сөкпейді. Екеуін жеңді махаббат, қарақат пен алақат. Сүйкімді болып барады, араға орнап асылзат. Қыз жігіт болып жүрді олар, көргенде жұбын ай толар. Байлаған сертін қарашы, бөледі бізді тек ажал. Жылдар тағы заулайды, жігітті өнер талдайды. Қыз қайтып шалғай ауылға, мұнда орын жоқ қалмайды. Сарғайып қыз жылайды, жүрек шіркін сыздайды. Жігітте азып күн сайын сағыныш оты лаулайды. Карантин елде басталған, жабылып жолдар тасталған. Хабарсыз қалып арасы, телефон үні тоқтарды. Қайысып белі жігіттің көңілін тағдыр кірлеттің. Қыз бұлап күнде көз жасын, сағынышын өдеттің. Ақ жүзі солып арудың, табылмай амал барудың. Хат хабар мүлдем үзілді, жөні жоқ мұнда қалудың. Жазғаны шығар Алланың, істеді олар бармағын. Күйзеліс басқан екі жас, жоғалтқандай ардағын. Арлы беттен жас жігіт, жігерін құм ғып үгітіп, сап етіп вирус жабысты, кетті ақыр қызын тұлқылап. Арада тағы жыл өтті, қызды да өмір жүдетті. Оралшы маған орал деп, жігіттің жолын күзетті. Жігіттің жайсыз хабарын, жылаттау елі жамалын. Суық сөз келіп жеткенде, тауысты қыздың амалын. Қыз талып сұлық қалады, бермедау асу қамалы. Еске келмей ғашық жан, бір жола өшті жанара. Кіршіксіз қандай махаббат, өлім деген жаманат. Нақ сүйір саған жолықса, салмайды жүрекке жарақат. Өлеңнің авторы Құнанбай Бәйсенұлы, оқыған Шекер Қадырбекқызы. Домбырада Қызырхан Бабақұмарұлы.